Күн сайын тым ерте оянуға үйреніп алдым. Өмірі бітпейтін кептелістерден аман шығып студияға жетемін. Бақытымды табамын деп әр күн 4 сағаттан барымды ортаға салып бағымды сынаймын. Мұның бәрі әрине махаббат үшін. Ия, әрине шаршаймын. Қалай шаршамасқа? Алайда үйде хош иісті пиала күтіп тұрса, келесі сатыға көтерілуге күш қашан болады. Пиала отбасының жылуы. Ал біз эфирімізді жалғастырмас бұрын бізге Олжас қонаққа келіпті. Қалыңыз қалай? Амансыз ба? Білмейім, сондай бір ерекше ма, 4-ші маусым, 1-ші маусымның қатысушылары осында. 2-ші маусымның жаңа абзал келіп кетіп жатыр. 3-ші маусым әділет мына жақта сырласуда отыр. Олжас деген секілді. 4-ші маусым өздеріңіз арасында да бір үлкен қара шаңырақ болып тұр ғой. Қош келдіңіз. Көрермен болып отыра тұрыңыз, жарнама кезде жаныңызға барармыз. Ал кезек Мариям өзіңізде келіңіз. Қалыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Денсаулығыңыз? Жайлап жақсы сарып келе жатыр. Ем алып жатырсыз ба қазір? Ем алып жатырмын. Қанша уақыт болды, көзілдірікпен эфирге шығып жатып жүрсіз? Көңіл күй қайда? Енді барынша жақсы қылып көрсетуге тырысып жатырмын, проблемалар болып жатыр. Проблема бар ма? Иә. Олай болса айдынды шақырайық, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Саламатсыз ба, жақсы. Бәрі дұрыс па? Болады. Киіміңіз ерекше әдеттегідей. Костюм шалбар киіп келетініңіз бар еді ғой. Ондай бір моменттер болады. Ана бетпердеңізді шеше қойыңыз. Жүзіңізді көрейік, даусыңызды естейік. Біздің қыз кішкене қуанып отыра ма деп едім. Жоқ, бір мәселе бар дейді, ортада не болып қалды? Көңіл бөлмеу, бөлмеу сол жақ па әлде қайтадан? Иә. Иә, Мариям айта қойыңыз. Негізі жық болмай тұрғанда бәріңіз білесіздер, осы жерде келіп, мына жерде эфирге келмеген күнінде келіп сыйлықтарын беріп, күнде хабарласып, отношение басқашалай болды. Қалай жыптық өмір басталды, солай айдын мүлдем басқаша болып өзгеріп кетті. Білмеймін оған не себеп болғанын. Сол кешегі ұрыстан кейін, сол алдыңғы эфирдегі ұрыстан кейін айдын хабарласқандай болып, таңертең жазғандай болып, одан кейін шыққаннан кейін, кстати, Айсұлу үшеуміз ұжымға барған болатынбыз. Сол ұжын ішіп отырдық. Сөйтіп әңгіме айтқан кезде уже енді бәрі басқаша болады, бәрі күшті болады. Енді эфирлерде оған дейін де хабарласам, ренжітпеймін деп сөйтіп уәдесінде берген болатын. Бірақ кеше эфирден кейін соцсетке кірсем, Инстаграмда менен отписаться етіп, және де барлық суреттерімізді алып тастаған екен. И мен де алдында отписаться етіп, бүткіл суреттерді алып тастадым. Олай жасауыңызға не себеп болды? Оған себеп бар. Қазір менде Инстаграмда маркетологтар бәрі жұмыс істеп жатыр. Бүкіл фото, бүкіл ананың бәрін тығып тастадым. Отыр етіңіз. Иә, отписка себебі өйткені менде өйткені розыгрыш. Розыгрыш кезінде мен тек қана спонсорларға тіркелемін. Кеше спонсор саны көп болып кетті да, 125-тен асырмап отырмыз да. И сол үшін отписка жасадым. И мен айттым, сен не үшін маған отписка жасап отырсың, бұл менің жұмысым деп. Ал фото, видео, бізде екеуміздің отдельный парақшамыз бар. И оны жеткілікті, ол жерге күнде видео салынады. Жоқ, ескертіп айтқан ба едіңіз, жоқ әлде алдындағыдай сол туған күн мәселесі сияқты ма? Факт бойынша жеткіздіңіз ғой, бардым, келдім, болды деп. Иә, туған күн мәселесі сияқты, мүлдем маған ештеңе айтқан жоқ. Мен тіпті айдын сіздің не істеп жүргеніңізді де білмеймін, қайда барып, қайда келдіңіз, ладно, оны айтпай қойыңыз, бірақ әйтеуір бір нәрсе ескерте салсаңыз болады ғой, міне деген сияқты. Мен ештеңе білмеймін, бәрін былай сырттан жасайды. Мен тек бар, тұр, отыр, кел дегендегі бір пешкі сияқты болып өзім сезініп қалдым. Былай қозғайды, былай қозғайды деген сияқты. А мен ондай бола алмаймын. Менің характерім сондай, мен никогда сен шық, сен кір дегенге ондай нәрсе істемеймін. Мен өзімнің қалауымды істеймін. Өзім не істегім келеді, соны істеймін. Және де жұп болғаннан кейін маған өзінің білгенін істеп жүріп айдалада маған деген жауабымды алу үшін шығар, может быть келіп мына жерде ухаживаниесі, сөздері бәрі күшті болды. Мен негізі сөзбен емес,
Спин дәлелдейтін ер азаматтар жақсы көрем. Жақсы, ренжімеңіз, Мариям, сөзіңізді. Бөле кетейін, ашуланып отыр екенсіз. Айдын, айдын деп мына жақта барлықтарыңыз отырған сияқты едіңіздер. Осыдан асқан жігіт жоқ, көз өтіп кетті ма білмеймін. Бірақ енді ренжейтіндей жөні бар Мариямның. Себебі Мариямға көңіл бөлмей жүрген Айдын, басқа қызға жазып жүр екен. Кім? Жарнамадан кейін білетін боламыз. Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Сонымен Мария мен Айдын екеуі ортада отыр. Жаңа сөзіңізді бөле кеткен болатынмын. Ренжімеңіз, жалғастыра беріңіз. Айдынға мен алдында айтқан болатынмын. Негізі, естеріңізде болса, мен жұптық өмірге ерте қадам басты деп айтқан болатынмын. Себебі, мен сіздің өзіңізге де айттым ғой. Мен сізге қашан сен деген обращение жасаймын, сол кезде мен отношение дайын боламын деген сияқты. Бірақ Айдын енді мен намегім түсінбеген шығар. Осы жерде сөз салғаннан кейін мен жоқ деп айту білмеймін. Солай айта алмадым, көңілін қалдыра алмадым да, деген жауапты бердім. Енді бірақ негізі маған бір бұйырып сөйлегенді, сен үйт, сен бүйт, сен кір, сен шық деген нәрселерді мен ұнатпаймын. Сондықтан да кешегіде айтқан болатын, совместимость жасатқан кезде характерлеріміз мүлдем келмеген. Білмеймін, енді Айдын көп нәрсе сұраған жоқпын сізден. Негізі осылай ара қатынастың ошығып, бір-бірімізді бір жау көріп, ашуланып, бір-бірімізге сондай нәрсе жасағым келмейді мен мүлдем. Сондықтан алдын ала сөйлесіп, алдын ала шешкім келді. Мен негізі кеше сізден күттім. Бір нәрсе айтама деген сияқты, енді отношение болғаннан кейін, енді олай жасамай қояйық деп, бірдеңе айтама деп күттім де, бірақ сіздің тарапыңыздан неге отписка жасадым деген ғана сұрақ болды. Мен жауап бердім. Бала болмаңыз деп, бала болма дедіңіз. Мен бала болмай отырған жоқпын деп айттым сізге. И все, содан біздің әңгімеміз бітті. Звандап та бір ауыз неге өттің деп сұрамады да. Білмеймін, мен тек қана енді сіздің алдында Саматаға айтқан кезде маған Мариям көзімді аш деген сияқты нәрселерді айтқан кезде мен Саматаға ренжіген болатынмын. Бірақ Саматаға всегда енді ойлап жүреді ғой, жаны ашып, содан кейін айттым деген болатын. Енді білмеймін, көз өтіп кетті ма, әлде тек қана деген жауапты алу үшін ғана жасадыңыз ба, енді түсінбедім сол нәрселерді. Бұл сенің ғана версияң, менің де версиям бар. Ол былай, енді сен жақтан сен мен минустарым көріптісің, мен де өзім минустарымды айтайын сен жақтан. Мен саған кеше айттым, давай сөйлесейік дедім. Мен саған звондайын дедім, сен айттың жоқ дедім. Потом мен отписканы көрдім, не үшін отписка жасадым дедім. Сен айттың, сіз менен отписка жасадыңыз. Получается, мен саған бірінші айттым, звондайын, потом мен саған отписка туралы айттым. Короче, осыған дейін бір нәрсе болды да. Сен мен жақтан сұрамайсың ғой, сен не істейсің? Сен вообще, біз қазір жаңа компания ашып жатырмыз, біз целый день жұмыста жүрміз. Мен вообще қол тимейді, соның өзіне мен саған 24 сағат жазамын. Сен маған вообще жазбайсың. Тек қана привет десем привет, шаблонный общение, да, как будто сен бір настройка оқыған сияқты сообщение. Мен жазсам ответ келеді, мен жазбасам келмейді. Мен ер адамын, мен жұмыс істеп жүрген адамын, мен постоянно занятпын. И сен жақтан саған да маған көңіл бөлу керексің да, қалыңыз қалай, не істеп жатсыз, жұмыстарыңыз қалай деген сұрақ вообще болмайды. Просто мен қалым общий қалай, шаблонный сообщение, да. Ондай маған тоже отношение керек емес. Не үшін мен жүгіру керекпін постоянно, иә, маған да поддержка керек. Мен мында келдім өзімнің екінші жартымды табуға. И соны бәріміз де сол үшін келіп отырық, бірақ сіз өзіңіздің неңізден көрмейді екенсіз да, мені ғана көресіз. Сізге кім күнде звондап, таңертең сөйтіп жүрген? Сіз маған мүлдем звондамайсыз. Мен телефонымды алып келіп көрсете аламын даже. Входящий ешқандай сізден жоқ, тек қана менен ғана. Мен всегда сізге звондаймын. Тек ұрыстан кейін ғана сіз маған жаздыңыз ғой, Айдын, мойындасаңызшы. Жоқ, олай емес. Көрсетемін дейсің ба, көрсете бер. Я не против, я только за. Просто мен білемін да, мен уже үйленген адаммын. Бағана Абзал айтып кетті. Я үйленген, Абзал айтып, жоқ, Абзалдан кейінгі үміткер айтты. Үйленген адам ол білет, қалай уже отношение құру керек, қалай семья құру керек, қандай минус, қандай плюс. И мен мысалы білемін да өз жағынан, мен саған көңілімді бөлемін, бір сен қуантамын, необычный бір нәрселер істеймін. Бірақ сен жақтан ешбір маған бүйтіп бөлек эфирден бөлек бір отдельно көңіл бөлу деген болған жоқ. Мен всегда сен көңіліңе қарап, жүр бірге, бір жерге барайық десек, жоқ, бәріміз бірге барайық, хорошо, тағы айтам бірге барайық, жоқ, тағы бір рет аласында бірге барайық дейсің. И біз постоянно жиналамыз осы жердегі адамдармен. Екеміз бір бөлек, романтично бір отырмаймыз да. Хотя этого я сильно хочу. У нас такого не бывает, бізде ондай болмайды. Неге? Потому что ты этого не хочешь. Да? Сен почему мен жақтан ғана минус көресің? Почему ты вчера не сказал, давай поговорим? Мен саған жаздым, давай сөйлесейік.
Потому что вы писали 12 ночи. Если я уставшая была, из-за этого я не... Хорошо, егер осылай болса, біздің өміріміз, біздің махаббатымыз отписке байланысты болса, онда кім-кімге подписан емес, отписка жасса, значит, махаббаттар екі жаққа тарау керек па? Сон түсінбен, сонда бүкіл құдіреті жән айтқанда инстаграмда ма? Брат, дұрыс айтасын, бүкіл құдірет инстаграммен лайкта. Анель лайк басын, все, Анельге ғашықпын мен, значит. Жоқ. Бионсқа лайк басты, мен Бионсқа ғашықпын, сонда мен бәріне ғашық болып лайк басты. Айдос, қойыңызшы, ондай нәрселер айтып кеттіңізші. Айдос, мен саған да ғашықпын, мен де саған лайк басты. Онда кеше неге маған айтпадың сонда? Мен айттым ғой сізге, сіз деген отписка жасадың деген кезде айтпадыңыз ба? Мен фотоларды да алдым, потому что жұмысқа байланысты болды деп. Өзіңіздің әдем-әдем фотоларыңызды қойғансыз да. Если алсаңыз, бүткіл фотоларыңызды алыңыз. Және де сіз айттыңыз, біздің екі аккаунттында мен отписация еттім деп. Бірақ мен қараған кезде, мен отписка жасамай тұрып қараған кезде, сіз тек менен ғана отписка жасаған болатын. Бұл жұмыс миллиондап ақша келеді, мен немене күкөйді бір отписка үшін енді сол үшін маған әңгіме айтасың. Неге ескертпедіңіз? Не үшін мен сол отписка-подписканы ескертем ба? Бұл деген жұмыс, жұмысқа жұмыс ретінде қарау керек. Мен сізді, значит, сіз есептемейсіз мені, қызым деп. Солай ғой. Қалай мен сон сен отписка болады? А, значит, все, қазір мен бәрлеріңді тіркелем, бәрлеріңіз мен қыздарым боласыздар. Ой, айдың қойыңызшы осындай. Мен достарым боласыңдар. Все, подписка байланысты екен бүкіл өміріміз. Бәрі инстаграмға тақалды. Отырмын ғой сіздердің ара қатынастарыңызға. Иә, айдос, екеуміз жақсы араласамыз. Мен сен подписан емеспін. Екеуміздің бірдеңке болды ма арамызда? Жоқ, айдостың не қатысы бар деймін бұл жерде? Жоқ, бәрі подписке байланысты болып тұр ғой. Жарнамаға шықпай тұрған кезде, айдос, тұра тұрыңыз. Жарнамаға шықпай тұрған кезде мен естіп қалдым. Редакция айтып жатыр, барлығымыз эфир барысында да, эфирдің алдында да ақылдасамыз, сөйлесеміз. Мариямның ренжитіндей нәрсесі бар. Жаңа айтып қалдым, бір қызға жазып жүр екенсіз. Көңіл бөліп жүр екенсіз. Хабарыңыз бар ма, Мариям, ол туралы? Жоқ, білмедім. Кімге деп ойлайсыз? Енді жұбыңыз ғой сіздің. Кіммен қалай араласады білетін шығарсыз, кіммен қалай сөйлеседі? Осы, Лида, осының ішінде? Осы адамдар, мен танимын ба? Сіз танисыз, иә. Енді айдың сіз менен сұрамайтын шығарсыз. Мен жауап берейін, оны білмейді. Жоқ, тұратырыңыз енді, өзі айта қойсын, білесіз ба? Мехметтің үміткері Индира ма, сол Индира мен сөйлеседі, Фатима мен сөйлеседі, либо Мадонна мен сөйлеседі. Ал өзіңіз айтыңыз. Айта кетейін, Мадина мен сөйлесем, Айсұлу мен сөйлесем, Мадонна мен сөйлесем, Фатима мен сөйлесем, Индира мен сөйлесем, болды. Сол қыздарға жазасыз ба сонда? Жазғанда профессиональный тұрғыда жазам. Жұмысқа қатысты? Иә. Yeah. Ал басқа жұмыстан тыс уақытта? Жұмыстан тыс Фатима, Индира, Мадонна қыдыру жайында ғана, өйткені біз бәріміз бір дастарханда отырамыз. Айдос, мен бірнеше рет отырдық, қыдырамыз, оның ештеңкесі жоқ. Мадоннаның келмей қалған себебі сол емес па? Сізге қатысы жоқ па? Жоқ деп ойлаймын. Айдос, сіз қалай ойлайсыз? Анна ханым, Мадоннаның келмей қалған себебінде Айдынның дым қатысы жоқ, бірақ жаңағы мәселе бойынша айта кетейінші, айтады да, Айдын, мен Мариаммен бірге тет-а-тет романтиктер устраивать еткім келеді, сен барлығын жинап аласың дейді. Керісінше, өзінің сөзінен байқасақ, барлығымен өз араласады да. Соған қарағанда сен Айдын өзің барлығын жинап алып, сол жерде сондай коннект жасағың келе ма, білмеймін, түсінбеймін. Барлық кінәні Мариямға жауып отырған сияқтысың мына жерде. Сосын мен Мариямды жақсы, керемет танимын деп айта алмаймын, бірақ мен басында ең керемет араласып, сөйлесіп бастаған осы қыз Мариям. Және сен келгенде бірінші күні сен жайлы айтқан маған пікірі өте керемет болатын, өте ұнаған болатынсың сен бұл қызға. Және қазіргі таңда сен, білмеймін, жаңа айтып отыр ғой, сен бүйт деп указывать етеді дейді. Сен мысалы жаңағы ақша дедік, басқа дедік, сол ақшаның барлығын құйып-құйып ойладың ғой деймін. Болды, короче, мен болды, ақшамды құйдым, ана мне должна дегенде, короче, ананы үйт, сүйт, бүйт деп отырдың ғой деймін мен. Жоқ, мен үшін любой қыз кіммен жүрсем де, мен по-любому максимально өзім тырысам, ол любой нәрсе ол финансыға тіреледі, базар жоқ, потому что я хочу ухаживать, я хочу стараться, мен көрсеткім келеді, что я могу, если я могу. Жоқ, ол ухаживаниялар, братан, ақшаға келіп тірелмейді, мен саған айтайын. Ақшасыз да басқа да ухаживаниялар жасауға болады. Иә, дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Бірақ если ты можешь, почему максимально тырыспайсың? Егер сен қолында тұрса, неге сен күшті жерге апармайсың? Неге қолында тұрса, күшті нәрселер сыйламайсың? Иә, жарайды, сен оларды сыйладың, үйттің, бүйттің, бірақ неге соңғы кездері, енді Мариямның сөзінен байқасам, неге көңіл бөлмей қалдың енді? Неге жаңағыдай алыстап кетті араларың, және де сен неліктен оған тек жаңағыдай жұмыс, Мариямды как марионетка сияқты жұмыс ретінде ғана қабылдайсың? Жаңа айтып отыр ғой, подписаться ет, отписаться ет деген сияқты сондай ғана. Маған да айтатын болатын жаңағыдай, тікелей эфирге кір деп айтады. Сол мен түсінбеймін дейді, маған звондайды да, мысалы тікелей эфирге осындай уақытта кірші деп айтады дейді.
как это понять? Дейді, мен оның жаңағыдай бір, рапсиласымын ба, жоқ, рапсиласым ба, жоқ, мен жұбым ба, түсінбей жүрмін деп маған айтатын болатын. Соны. Шын айтсам, дұрыс түсінбедім, өйткені ол жерде сен қасымызда 24 сағат жүрмейсің. Сен білесің, мен любой жерде қасымда жүрген адаммен максимально көңілді күшті болсын деп көңіл бөлім. Біз разницы, Мариям бола ма, екеміз қанша қыдырдық демалдық, ол любой жерде мен максимально тырсам қасымда жүрген адамға көңіл бөлуге. Сол үшін ойла қалмай, мен ақшаға біреуді сатып алды, әлі еші бірін кісі деп. Жоқ, енді ол жағы түсінікті, бірақ алдында Мариям ауырып қалды ғой, күттім деді. Содан басталды ғой әңгіменің барлығы. Иә, бәрі содан басталды. Тек эфирға шығатын кезде ғана бір күн бұрын, я болмаса кешке хабарласайық, кездесейік, суретке фотоға түсейік, ертең неге шығамыз ғой эфир барысына дегендей. Айттым ғой, кеше сол әңгіме болды. Мен екі күн бойы жұмыстармен қатты прям жүгірдім да, екі күн вообще связьға ешкіммен шықпадым, бірақ постоянно жазып тұрам, Бірақ мен жазған кезде ғана ответ келеді да, мен жазбасам ответ жоқ. Раз, сағат таңертең тұра салам, сообщение жоқ, мен бірінші болып жазам. Кешке жазам, эфирден шығады жазам. Жоқ, енді сіз қайта-қайта айтып жатсыз. Мен көңілім максимально білемін. Жоқ, айдын айтасыз, Мариям, сен жарайды, мен жамандап отыр екенсіз, мен де сен туралы айтайын деп. Сіз де кішкене ер азаматсыз ғой, мені жақтан да қателіктер бар шығар деген әңгіме неге айтылмасқа? Я оны түсініп тұрмын, осыған дейін бүкіл эфирлерде енді үндемей отырдым, я дедім, енді онда шегі бар да, мен уже максимально тырсам да, маған да поддержка қыз жақтан керек та, жан сол қайда жүрсің, жұмыстарың қалай деген сұрақ вообще жоқ. Ондай сұрақ болмаса, мені уайымдамаса, мені іздемесе, қалай сен көңіл бөлесің? Сен қой, мың рет өліп тірілсең де, білмеймін енді, маған көңіл бөлмесе. Сен сонда ойланбадың ба, мүмкін сенің подходтарың дұрыс емес шығар. Неге қыз саған өзі жазбайды? Мүмкін сенің ішіңмен подходтарың дұрыс емес шығар. Сен оның сезімін оята білсең, қыз өзі-ақ саған... Жоқ, бұл жерде подход та емес, бұл жерде подход болмады. Бұл жерде изначально просто кішкене тым ерте қадамдар болып болған соң, кішкене өзіме бірінші жылы жақын тартып алу керек, одан кейін келесі қадамдар жасау керек. Анель, сіздің ойыңыз қандай? Сол мен қателдім. Енді ерте қадам жасап қойған өздеріңіз. Неге деп жатыр ғой Айдос жаңағы. Оның себебі айдынға Мариям емес, айдынға тек эфир керек сияқты. Өткені жаңа лайк туралы еске сала кеткен кезде менің есіме бір дүние түсіп кетті. Алдында сол лайктың әңгімесі болған кезде осы бір болайықтың фан парақшасына біздің SMM-шік жүктеген болатын. Айдын, сіз неліктен Анельге лайк бастыңыз деген кезде керек болды деп жауап беріпті. Демек осы сөзден кейін бұл кісі жиірек ортаға шыққанды осы жерді пайдаланғысы келеді. Мариямды қосу арқылы гифтарын ойнатқысы келеді, мүмкін сондықтан шығар. Ешқандай көңіл бөлмей жүргені және Мариямның көңілін қалдырып жүргені. Иә, мен үндемей кеткем алдында эфирде кішкене қызық болсын деп, иә. Мен бүкіл лайктарына, иә, бүкіл суреттеріне лайк басқан жоқ, маған қызық та емес. Иә, лайк басқанмын, просто үндеген жоқпын да, по факту көрсетші деп айта аламын да, мен өзіме қызық болды, санадым, 7 лайк тұр екен да, сонда 193 фотография, 7 лайк, бұл деген сонда қалай олсында? Өтірік жала жабу. Неге сол кезде айтпадыңыз? Өйткен факт болған жоқ. Сол кезде неге айтпадың мысалы? Өйткені мен по факту сөйлеймін да, мен ол жерде бұлай түшедім, білең қанша басқаны білмейм, қанша білмейм деп түшедім да, потом по факту санасам жетеу. Сен сол кезде айттың ғой, я мен барлық суретіне лайк басқам, я дедің. Өйткені мен білмейм қанша сүйретін лайк басылған. Жарайды, осы жерде мен біліп отырмын, сезіп отырмын, бағанадан бері үндемей отыр біздің Мехмет айтары бар екен. Тек айтатын болсаңыз, ашуланбай, Мехмет, иә? Айдын, қош келдің. Мен кешеден бері Насырайынан болмай тұр. Кеше біз Фатимамен кішкен ұрысып қалдық. Сөзге келіп қалдық, кеше Фатима сыртта жүрген. Ол кезде пірмой эфирде айтын сол жаққа қосылған, Фатиманың пірмой эфиріне. Қай жақта жүрсін, қай караокеде жүрсін деп та, караокеде жүреді кеше. Соны мен көрдім, айтын мен саған сыртта ескерттім, білесің ғой, өткен апта айттым ғой, Фатима жүп болдық енді. Сен енді жазба оған, ол мен сөйлеспе, деп айттым мен саған, я, лай түсіндіріп, жақсылап айттым саған. Бірақ сен әлі соны түсінген жоқсың, по-моему. Мен сенден сұрағым келеді, Фатима мен бұл жерде танысын, бұрын танымайсын, мұна жақта танысын. Олсан кім, сен оған түндің бір жарымда жазасың. Мен WhatsApp-тан жазғанда көрдім, түндің саат бір жарымда екісінде жазғансың. Чо делыш деп. Қандай оймен жазасың оған? Қашан, сендер жүп болмай тұрып, иә.
кеше не үшін жазын? Кеше WhatsApp-та оның даже номер жоқ. Дәл қазір мен саған телефонды бере алам. Егер осы жерде қазір номер даже тұрса, мен саған дәл осы жерде 100 мың теңге берем. На, тексересің ба? Айдын, мәселе онда емес, басқа нәрселер де бар. Сен де білесің оны, мен қазір айтқым келмей тұр оны. Факт жоқ, факт жоқ. Брат, сен просто айтып отырсың ойдан. Өйткені мен Инстаграмға кірдім, прямой эфирде отыр. Қайдасың, не істеп жатсың? Өйткені ол состояние сонша емес болды. Мен переживать етіп отырмын да, сен қайдасың, жанында жоқсың. Біздің арамызда түк жоқ дейді. Мен переживать етесің, сен үшін мен. Ол менің жұбым ғой. Сен не істейсің? Ол саған кім болады? Ол менің жұбым, ол менің қызым. Ол қайда жүрсе де, мен білемін оның қайда жүргенін. Мен бардым, соны сағат 3:30-да алып келдім. Сол жақтан. Сол кезде мен эфирден шығып кеттім. Себебі сен келдің, молодец, красавчик. Бірақ всегда қарап жүр. А, не үшін? Мен бір сұрақты болды. Айдым, бір нәрсе айтып кетейін. Мен негізі көп ашуланатын адам емеспін. Сабырлы адаммын, солай сақтаймын өзімді. Бірақ мына жақта менің қызғанышым орынды деп ойлаймын. Сұлуфан, дұрыс па? Сол үшін айтып кетейін, мен ашулансам көзім ештеңені көрмейді айдын. Жоқ, Мариям ауырып жатқан кезде ол үшін переживать еткен жоқ. Сол үшін айдын, саған айтарым, бір жерлерін қысып жүр бұдан кейін. Аха, көрсет қай жеріңді? Мен көрсетемін саған. Иә, көрсет сал. Бірақ сол жақтан қысып жүрсең жақсы болады. Ол менің жұбым, ол саған ештеңе емес. Сол үшін оған жазба, сөйлеспе ештеңе. Түсініп тұрсыз ғой. Ол айдын, сіз нені тілеп отырсыз? Кішкене бір сөйлегенде де бір жай сөйлеуге болады ғой. Әдейі бір эмоцияға. Все, брат, ренжіме, хорошо, осыдан кейін жазбаймын вообще. Все, түсіндім сені. Иә, мен де сені түсінемін. Солай ғана жылы жауап тастауға болады ғой. Бүйтем де сөйтем, сөйтем де бүтем деп кішкене керек емес сияқты ол. Менің түсінбейтінім, мен ауырып жатқан кезде жазбайды. Мен тек қана давай прямойға клик, бүйтек сөйтек деген нәрселер ғана үшін жазады. Бірақ Фатимаға караокеде жүргенде уайымдайды екен. Иә, мен может түнде жүрмегесін жазбайтын шығарсың, может быть, иә, түсінемін. Бірақ білмеймін, не үшін олай жасайсыз. Мен кешегіде ауырып жатырған кезде бір апта бойы үйден шыққан жоқпын, мүлде магазинге де барған жоқпын. Сол кезде маған не істеп жатсың деп бір келіп кетуге неңіз бармады да. А почему-то караокеде, осындай караокеде сіз сонда бармақшы ма едіңіз? Жоқ, баратын ойым жоқ. Не үшін мен біреу айтса, сонда бара салады екенмін. Заведение атын білгенде не болады? Атын заведение білмеймін. Мен оған дейін болады. Хорошо, Айдос, сен мен кеше тоже эфирге шықтың. Мен сізге сұрақ қойып отырмын ғой, неге жауап бермейсің? Кеше эфирге сен мен шықтың. Мен сұрадым ба, сендер қайда жүргендеріңді? Жоқ, Айдос, тұра тұрыңыз. Иә. Айдос, Мадонна отырды. Айдос отырды эфирде. Айдосты әңгімеге араластырудың қажеті жоқ. Айдын, сіздің жұбыңыз отыр. Ренжімеңізші, жұбыңыз отыр. Сұрақ қойып отыр. Сіз неге басқа адамға сөйлеп отырсыз? Себебі мен Айдостан да сұрадым. Қайда жүрсіңдер, анамнау деді. Келіңдер деді. Мен келген жоқпын. Жоқ, бірінші мына кісіге жауап беріңіз, сосын айтарсыз басқа адамға. Мен сізге сұрағымды қойып отырмын. Сіз почему-то ана жаққа мен бүйтті ғой, сөйтті ғой. Жоқ, ақталмай ақ қойыңыз. Мен просто бірақ қана сұрақ қойдым. Неге солай жасайсыз? Неге? Сен ауырып жатқан кезде мен саған 24 сағат жазып отырдым. Жаздым. Иә, кешегіде Мехмет өзі айтып кетті. Махаббат деген ол жазғанмен есептелмейді. Тем более жігітсіз. Айтады да көбісі, сіз айтасыз мысалы, неге маған көңіл бөлмейсіз? Мен сізге көңіл бөлген жоқпын, потому что бір жұп болғаннан кейін мен ауырып қалдым. Потому что мен сіздің жақтан күттім. Бір келіп кетеді деген нәрсені деген сияқты. Бірақ сіз оны жасаған жоқсыз да. Почему-то заведениеге, қандай заведениеге бардың деп сұрайды екенсіз Фатимадан. Сонда осы заведениедемін деп айтса не істейтініңіз? Баратын ба едіңіз? Жоқ. Онда не үшін сұрайсың? Не үшін керек ол саған сізге? Жай әңгіме болсын деп. Гүлмира, не дейсіз? Сөзім жоқ менің. Маған бар ғой, если честно, тошнит вообще. Мен түсінбей отырмын. Мариям, саған осындай еркек керек па вообще? Кеше де айттым, тағы мен жаманатты болып қалдым да, ара қатынас жалғасады. Жалғассын, ладно енді. Бірақ осындай барлығының инстаграмын аңдиды, барлығының тікелей эфирін аңдиды. Бірақ Мариямға келгенде сіздің уақытыңыз жоқ та? Неге жоқ? Сен қайдан білесің? Сіз айттыңыз ғой жаңа, екі күн мен бір фирма ашайын деп жатырмын, уақытым болмай қалды, мүлдем деп. Жазам. Неге жазбаймын? Екі күн бойы жазасың. Жоқ, сол күні не бір рет кездесуге бармадыңыз, сол біреулердің инстаграмын лайкын бәрін санағанша. Екі күн бұрын кездестік. Онда неге ренжіп отыр енді? Білмеймін. Уақыт бөлмейді деп. Білмеймін. Сіз білмеймін, анахан бұл тікелей эфир болғанға бәрі ойлайды ғой деймін, бұл жерде шоу көрсетеміз бірдеңе деп. Біз деген өзіміздің жарымызды күтіп отырмыз. Мен білем, Мариям келген кезде, осы жігіт келген кезде кішкене көзінен бір байқадым, анандай сезімі кішкене болды, соны алып кететін адам ғой. Бірақ бұл кісі шынымен де Мариям үшін келіп отқан жоқ. Бұл жерде бір шоу көрсетейін деп отыр ма? Біз бәріміз циркті көрермен сияқтымыз, сол цирк тамашалауға келген. Мадина, сізбен араласам деді. Кішкене оқырман жағын көмектестім деді, басқасы деді. Қазір қолдайсыз ба, қаншалықты дұрыс? Білмеймін, енді мақтаған қыз деп айтады ғой, ар жағын айтпай қояйын.
Білмейм, алдыңғы эфирде негізі екеу бір-бірін түсінгендей болды ғой, алдыңғы эфирде жақтаған болатынмын. Енді Мариям өзінен кішкене поддержка жоқ шығар деген әңгіме болған. Бірақ баяғы жартас сол жартас дейді. Ештеңе өзгермеген секілді. Мариямды ұмытып басқа қыздарға жазып жүрген деген ол әрине дұрыс емес. Мейлі басқа бір бөтен, на осы эфирге қатысы жоқ қыздарға жазсаңыз мейлі ғой. Мехметтің қызына жазып отырсыз да, жұбы болса да, болмаса да жазып отырсыз. Бұл осы әңгіме осы ортаға шықсын деген мақсаттама білмеймін. Сондай мақсаттама білмеймін, өзінен сұрау керек сияқты. Жарайды, енді Айдынның көздеп келгені не мақсаты қандай әлі де түсініксіз. Бірақ Мариям білмеймін енді жұптық өмірді жалғастырғысы келе ма жоқ па? Жарнамадан кейін жоқ. Қазір суып қалған сол алдында өзім айтқан нәрсем. Және де маған жазды деген әңгіме болып жатыр. Кейін әңгіме болып кетпесін түсіндіріп өтейін. Маған жазды бір рет жазған кезде маған жаңағы жұмыс бабы бойынша тікелей эфирге кіріп берші дегеннен кейін Мариям оны өзі де біледі. Рұқсат алған болатынбыз, сол кезде кіргенмін. Одан кейін тағы жазды, мен уже ответ берген жоқпын. Өйткені екінші рет уже ыңғайсыз болып қалады деген оймен. Сол енді Мариямға жақсылап ойлан дегім келеді. Бірінші қадамыңды, бірінші шансты уже бердің. Екінші шанс берсең, уже бірінші шансты жоғалтып алған жігіт екіншіге қатты мән бермейді деген ойдамын. Ана ханым, айтарым бар еді? Иә, айта қойыңыз. Иә, көбісі біздің арамызда андай сплеск, резкий вулкан болған соң, бұл вулкан жалғаса береді деп ойлады, бірақ вулкан да тоқтайды. Бірақ бұл вулкан бір рет атылса, тағы бір рет атылады. Айтайын дегенім, қателіктер жібердім. Тым андай ситуация кішкене накаленный болған соң, жұмыс көп болған соң, адам кішкене кейде, әрине, жолдан тай кетеді. Айтады, адам өмірі балдай дейді, бірақ балға да кейде ара түседі. Ондай болып тұрады. Мехмет, сенен искренне кешірім сұраймын. Бұндай қателікті мен саған жігіттік сөзім қайталамаймын. Осы эфирде отырған кісілер, егер сіздерге бір зияным тиіп қалса, ренжімеңіздер. И ең бастысы үлкен кешірімді Мариямға, Мариямнан сұрайын деп тұрмын. Өйткені сенің үмітіңді ақтай алмай жүрген мен. Сен қыз болғансаң, әрине менен көп нәрсе күтесің. Қателіктерді жібердім. Ондай қателіктер болады. Қате жасамайтын осы жерде адам жоқ. Өтірік алдамайтын адам жоқ. Бәріміз пендеміз, бәріміз бір жерде қателесеміз. Бірақ ол қателіктерді адам екінші рет енді допускать етпеуге тырысады. Иә, дұрыс па? Сол үшін мен осы қателіктерімді түсініп отырмын, енді түсініп отырмын. Өйткені адамдар айтпағанша мен оны өзім көрмеймін. Затуманияны болып тұр. Шаршап тұрмын, шаршап жүрмін. Қиын сәттер қазір. Отношения бәрі басталып кетті, бәрі бітіп қалды да. Мойындаймын. Ренжіме, кешір. Бұл бәрімізде болып тұрады. Әр ер адамда бір жерде қателіктерді жібердім. Оны енді жібермеймін. Мария? Негізі Айдын енді мен ренжіп не істегеннен кейін енді ашуланып айтасың ғой, болады, бірақ мен түсінемін сізді. Ақылыңыз бары жақсы, бір ер азамат екеніңізді білем. Сізге енді бүтіп ренжіп, білмеймін енді. Дұрыс қой, енді өзіңіздің қатеңіз түсініп отырсыз, кешірім сұрап отырсыз. Вовремя тоқтай аламын деп айтып отырсыз. Шешіміңіз, Мария? Мен қаламаймын андай бәр нәрсенің бір жаман болғанын. Бір нәрсе жалғаса бергенін деген сияқты. Мен сізге сенемін. Сіздің білем жақсы ер азамат екеніңізді. Бірақ енді мен бір шешімді қабылдасам, сол шешімнен менде өзгеру өте қиын болады. Сондықтан келгеніңізге көп-көп рахмет. Жұптық өмірде, таныстықта осымен тоқтайды. Ойландыңыз, иә? Мария, нақты шешіміңіз ба? Иә, нақты шешім. Сол дұрыс болды сияқты. Мен де солай ойлаймын. Сіз де солай ойлайсыз ба? Иә. Кейбір жерде мінезіміз сәйкес келмей қалды. Бір-бірімізді түсінбей қалдық. Ондай болып тұрады. Бұл тек қана танысу алаңы.
әр адам өзінің екінші жұбын табуға лайықты. Лучше осы басынан тоқтатқан дұрыс. Мүмкін солай да дұрыс шығар, бірақ енді өкінішті жұптық өмір тоқтады. Сізге бақыт тілейміз, аман сау болыңыз.